Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы PHP тілі, айнымалылар, мәліметтердің типтері, арнайы символдар және комментарийлер. Дәрістің жоспарына тоқталатын болсақ, негізі үш сұрақты қарастыратын боламыз. Бірінші сұрақ PHP тілі туралы түсінік, PHP тіліндегі айнымалылар, PHP операторлары. PHP ол мына сөздің акронимі. PHP Hypertext Preprocessor кибермәтіндік препроцессор. Яғни алғашқыда Personal Homepage сөзінен шыққан. HTML ортасына енгізілген сценарийлерді жазу тілі. Бұл тілдің синтаксисінің басым бөлігі C, Java және Perl тілдерінен алынған. Яғни өзінің ерекшелігіне байланысты жаңа мүмкіндіктері қосылған. Бұл тілдің шығуының мақсаты веб-программалаушыларға жеңіл әрі жылдам өзгертуге болатын динамикалық түрдегі ықшам HTML парақтар құру мүмкіндіктерін беру. PHP HTML ортасына енгізілген, бірақ серверде орындалатын сценарийлерді жазу тілі. PHP тілінің бір ерекшелігі мәліметтер базаларымен бірігуінің жоғарғы деңгейде болуы. Қазіргі кезде бұл тіл бірсыпыра мәліметтер базаларын сүйемелдей алады. Олар Oracle, AWSD, Sybase, FilePro, MSQL, Velocis, MySQL, Infomix, Solid, Dbase және тағы басқалары. PHP тілін 1994 жылдың аяғында Расмус Лердорф ұсынған болатын. Оның алғашқы нұсқалары сайтты және ондағы резюмені қанша адам көрген қадағалау мақсатында жасалған болатын. Бұл тілдің бастапқы бір нұсқасы 1995 жылы шығып, ол Personal Homepage Tools деген атпен белгілі болады. Мұнда қонақтарға арналған мәлімет, санауыш және тағы басқа қосымшалар болған еді. PHP тілі көптеген веб-серверлерде сүйемелденетін болды. Олар Apache, Microsoft Internet Information Server, Personal Web Server, Netscape, iPlanet серверлер және тағы сол сияқты. Осы серверлердің көпшілігінде PHP тілінің арнайы модульдері бар. PHP тілі суреттерді бейнелеп, PDF файлдарды тіпті флеш клиптерінде көрсете алатын болды. Қазір PHP жылдам дамып келе жатқан программалау ортасы. Ол интернеттегі көптеген серверлерде жұмыс істейді. PHP-де жасалған файлдар серверлердің барлығында да сақталып, өңделе береді. PHP тілінің артықшылығы оны HTML парақтың кез келген жеріне қосып, түрлендіруге болады. Оған қоса тілдің синтаксисі, құрылуы, ережелері де онша қиын емес. Жаңа жоғарыда айтып кеткендей, PHP-дің негізгі құндылықтарының бірі HTML кодқа тікелей ену болып табылады. Сондықтан программистке қарапайым HTML-ді шығару үшін көптеген командаларды жазып қажет емес. HTML және PHP кодын қажет жағдайында кезектестіруге болады. PHP келесі түрдегі фрагментті жазуға мүмкіндік береді. Яғни, мына түрдегі осы тектен тұратын фрагментті жазатын болсақ, біз экранға Hello World деген сөзін шыққан көретін боламыз. PHP тіліндегі айнымалыларға тоқталатын болсақ, айнымалылар PHP сценарийінде мәндерді бейнелеу үшін арналған уақытша сақтау орны болып табылады. PHP-де айнымалылардың екі типі қолданылады: скаляр және массивтер. Скаляр айнымалылар берілген уақытта тек бір мәнді, ал массивтер мәндер тізімін сақтайды. Скаляр айнымалылар PHP-де бүтін, нақты, жолдық, бөлдік типті мәндерді қабылдайды. PHP-де барлық типті айнымалының аттары доллар символынан басталады. Айнымалы аттары әріптен, сан мен асынсу белгісінен құралады және де цифрдан басталмайды. Айнымалы аттар символдар регистрін ескереді. Мысалы, мына төменде жазылған екі айнымалы екі түрлі айнымалы екенін көрсетеді. My var деген айнымалын жазып отырмыз доллар символымен, кішкентай әріптермен және дәл осы әріптерді пайдаланып үлкен әріптермен жазып отырмыз. Яғни PHP-де
символдардың регистрі ескеруіне байланысты бұл екі айнымалы болып есептеледі. Мүмкін болатын айнымалының аттарын экраннан көрулеріңізге болады. Мысалға май бар, яғни доллар белгісі, одан кейін айнымалының аты жазып тұр. Екінші F name айнымалысы, F асын сызу белгісі, name сөзін жазып тұрмыз. Адрес 1 айнымалысы, my string variable айнымалысы, яғни айнымалының аттары. Ал мүмкін болмайтын айнымалының аттары. My var, яғни мына жерде доллар белгісі жоқ деген сөз. Доллар 1 st var. Айнымалының аты әр уақытта цифрдан басталмайды еш уақытта. Осыны ескеру керек. Одан кейінгі келесі айнымалда әріптер жоқ, символдан басталып тұр. Бұнда да арнайы символдардан айнымалының аты басталмайды. Скаляр айнымалыға келесі түрде мәндерді меншіктеуге болады. Мысалға, username деген айнымалысын алатын болсақ, оның мәні G-Doy. First name – John. Last name айнымалысы, оның мәні Doy. Яғни меншіктеуді қос тұрнақша, одан кейін сол меншіктелетін мәнді көрсетіп жазуға болады. Айнымалыларды шығару. Айнымалыларды шығару үшін, яғни сіздер мына экраннан HTML тегтен құралған программаны көріп тұрсыздар. Бұл жерде енді HTML, head, ол өздері сізге title, яғни сол веб-парақтың аты. Одан кейін денесі, денесінен кейін мына жерде PHP-дің программасы қосылған. Яғни, қарасаңыздар, сұрақ белгісі PHP деп жазылады. Одан кейін string var айнымалысы. String var айнымалысы менің PHP программам деген сөзді меншіктеп тұр. Екінші integer var деген айнымалы, ол 500 деген санды меншіктеп тұр. Float var айнымалысы 2,25 мәнін меншіктеп тұр. Енді осы меншіктелген мәндерді экранға шығару үшін PHP-де echo конструкциясы қолданылады. Echo string var, яғни менің PHP программам деген сөз шығару керек. Echo integer var, echo float var. Одан кейін PHP-дің кодын жабамыз, PR-мен сосын HTML тегімізді жабамыз. PHP-де айнымалы массивтері PHP-де айнымалы массивтерді array конструкциясы арқылы құруға, оларға мәндер меншіктеуге болады. PHP-дің нүкте операторының көмегімен айнымалыны басқа бір айнымалылармен немесе XHTML тегтерімен біріктіруге болады. Алдыңғы мысалдың нәтижесінде шығарылатын ақпарат менің PHP программам 500 және 2,25 деген мәндер. Әрбір айнымалы мән жаңа жолға шығару үшін br тегін жазуымыз керек. Яғни, соңына жалғап жазамыз. Мына жердегі кодтан қарайтын болсаңыз, integer var 500-ден кейін нүкте br тегі қойылған. Дәл сол сияқты my php program сөзінен кейін де br тегі қойылған. Яғни, егер осылай br тегін қоятын болсаңыз, онда келесі жолға жазуға болады. Нәтижесін экраннан көріп отырсыздар. Айнымалыларды біріктіру. Нүкте операторын жолдармен айнымалыларды біріктіру үшін қолдануға болады. Мына жерде fname айнымалысы John сөзін меншіктеп тұр. Lname айнымалысы Doy. Echo, яғни экранға шығару. The user's name is нүкте fname. Яғни біріктіреді. Мына сөзге fname-дегі John деген сөзді біріктіріп тұр. Нүкте lname, John Doy сөздерін біріктіріп тұр екен. PHP тілінің операторлары. Жалпы кез келген программалау тіліндегідей, бұнда да арифметикалық, логикалық салыстыру операторларын қолдануға болады. Енді бірінші арифметикалық операторларға тоқталатын болсақ, міне алдарыңызда көрініп тұр. Яғни қосу амалы, азайту, көбейту, бөлу және бөлінің қалдығы амалдарын
мына мысалдардан қалай қолданатынын көруге болады. Сол сияқты жолдық операторымыз бізде жолдарды біріктіру, жаңа алдыңғы мысалда айтып кеткендегідей нүкте операторы. Мысалы, С айнымалысына А нүкте Б айнымалысын жазатын болсақ, бұл А және Б айнымалысындағы жолдарды біріктіретін оператор болып табылады. Меншіктеу операторы. Меншіктеу операторы, яғни меншіктеу тең болады мен жазылады. Сол жақтағы айнымалыға, оң жақтағы орындалған амалдың нәтижесінде алынған немесе айнымалының тұрақтының мәні меншіктеледі. Мысалы, А тең болады, Б тең 4 плюс 5. А 9-ға тең, Б 4-ке тең болады. Қосу тең болады, яғни қысқартылған түрі. Айнымалыға санды қосып, сол айнымалыға алынған мәнді меншіктейді. Яғни, аға, А плюс тең болады 5 дегеніміз, А тең болады, А плюс 5 дегенді білдіреді. Нүкте тең болады. Конкатенация және меншіктеу амалдарының қысқартылған түрі. Алдымен жол жалғанып, кейін алынған жол айнымалыға меншіктеледі. Логикалық операторлар. Логикалық операторлар бұрыннан бәрімізге таныс. And және. Бұл логикалық оператор қай уақытта орындалады? Егер екеуі де екі логикалық шартымыз ақиқат болатын болса. Немесе or. Ең болмағанда біреу ақиқат болған жағдайда орындалады. XOR, яғни немесені теріске шығару. Айнымалылардың біреу ақиқат болып, екеу де ақиқат болуы мүмкін емес бұл жағдайда. Инверсия, терістеу. Егер айнымалысы тұру болса, онда оның инверсиясы жалған болады. Және керісінше болуы мүмкін. Салыстыру операторлары. Енді бұл жерде салыстыру операторлары теңдік операторы, яғни айнымалылардың мәндері тең болу үшін екі теңдік белгісін пайдаланамыз. Ал егер үш теңдік белгісін пайдаланатын болсақ, ол эквивалентлікті білдіреді. Тең емес, яғни леп белгісі теңдік белгісі. Теңсіздік тең еместі білдіреді. Бұл да теңсіздік тең емес екінші түрін пайдалану болады. Эквивалент тең емес айнымалылар эквивалент емес болған жағдайдағы. Одан кейін өзімізге таныс кіші, үлкен, кіші немесе тең, үлкен немесе тең операторларын пайдалануымызға болады. Сәйкесінше ол айнымалылардың мысалдары мына үшінші бағанда көрсетіліп тұр. Одан кейінгі инкремент және декремент операторлары. Енді бұл сіздерге C-да, C++-те таныс инкремент, декремент операторлары. Егер плюс-плюс А айнымалысын жазатын болсақ, белгілі бір айнымалысы. Яғни ол А-ны бірге арттырып, мәнді А-ға қайтарады. Pre-increment операторы. Ал айнымалысы, яғни плюс таңбасы айнымалының оң жағына жазылатын болса, ол post-increment болады. А-ны қайтарып, сосын А-ны бірге арттырады. Pre-decrement операторы. Яғни pre-incrementке ұқсас, тек бұнда азайтады. Сол сияқты пост-декремент операторда қолданылатын болады. Енді бүгінгі дәрісіміздің бекіту сұрақтарына тоқталатын болсақ, бірінші, айнымалы дегеніміз не? Деген сұраққа жауап беруіміз керек. Екінші, PHP тіліндегі айнымалылар қалай сипатталады? Үшінші сұрақ, сандық айнымалыларға қандай арифметикалық амалдар қолдануға болады? Төртінші, инкремент және декремент операторларының қызметі. Бесінші, жолдық айнымалыларға қандай амалдар қолдануға болады деген сұрақтарға жауап беруіміз қажет. Назарларыңызға рахмет.